Төлебе ауданының билігі алтын құрсақтан лардарды ақтады. Көп бала көл көсір. Несібеге жол екенін айтып, еліміздегі демографиялық өсуіне алтсалысқандар үшін алғыс жаудырды. Тілші бейне материалында толығырақ. Мерекелік бас қосу барысында ұйымдастырушылар көп балалы аналарға қоғамдағы және бала тәрбесіндегі айрықша еңбектер үшін алғыс сезімін білдіріп, отбасылық бақыт, бақуатты тұрмыстың кілті. Осы кісілерде екеніне кішет. Құрметке бөленгендер жергілікті әкімдікке ризашылықтарын айтып, қызметтеріне сәттілік тіледі. Осы әкімшіліктеріне бәріне көп рахмет айтамын. Осы егеменді қалған үшін Назарбаевқа да рахмет айтып, көп алғысымды аналық ретінде айтамын. Еліміз тыныш, аспанымыз ашық, дендері сау болсын, бақытты болсын елім. Әйел заты сұлулық пен даналықтың, нәзіктілік пен сүйіспеншіліктің үлгісі іспеттес. Ал әйел бақыты ең әуелі ана болып сәби сүйуде. Өзінің аналық қасиет арқылы әйел тек отанасы ғана емес. Бүкіл елдің анасы ретінде береке бірлікті бекем етуге күш салады дейді. Өзінің жүрек жарды тілегін жеткізген кейуана Жамалхан Жәкетайқызы. Барлықтарыңа жаңа жыл құтты болсын, берекелі жыл болсын. Мерекелі жыл болсын, тыныш заман бол, аман есен өтуге. Күлі жастарым, айналан, алақандарын жайып, қарсы алуға сол жылды, тыныш өтуге. Халқымыз тілеп жатыр, неге десем оны, әрбір жаны тілеп жатыр. Алла тілеу қабыл қылады дейді, жастар аман болсын, жастардың жүректері кең болсын, пейілдері кең болсын, тек қана жақсылықта өмір сүруге Алла нәсіп етсін. 118 мыңнан астам тұрғыны бар ауданда. Көп балалы аналар қатары күн өткен сайын көбеюде. Алтын құрсақ иелері бұл сәбилерді марапат үшін емес, ұрпағының жалғасы үшін дүниеге әкелді. Өйткені мәңгілік ел ұландары тәуелсіз мемлекетіміздің болашағын жалғайтын тірегі. Төлеби ауданынан Ақмарал Көпжасарова, Ерлан Тұралиев, Гүлмаржан Молдадос, оңтүстік ақпарат.